1829 жыл жазғы тұрым. Биыл жайық суы ернеуін теуіп, жағасына ел жақындатпай тұр. Ақын арғы бетке өтпекке кеткелі бері елде екідай жорамал. Соқыл су жалмап кетті ме, көзсіз ер кесіп өтті ме? Он 19 ғасырдың алғашқы кезеңінде Ресей империясының қазақ жеріне отарлау саясаты күшейді. Каспий мен Еділ жайық арасындағы жерлерді әскери әкімшілік бақылауына алып, қазақтардың дәстүрлі көшіп қонуына тыйым сала бастады. Алым салық көбейді. Халықтың бұрын соңды көріп білмеген отауыз, қызыл киіз, тұяқ ақы, қан соғымы, пітір, шұр деген түрлері пайда болды. Мыңғырған мал айдаған дәулеттілер халықтың 4% ғана құраған. Жалғыз ешкісіне қараған қазақтың ең ауыр күндері басталды. Петербург ғылым академиясының корреспондент мүшесі Даль былай деп жазды. Шекара бойындағы қазақтар осы қыста тағы өз балаларын сата бастады. Жақында мен 75 сомға сатып алынған 4 ер баланы көрдім. Кішісінің жасы 7-де. Махамбет осы сұмдықты көзімен көріп, жарадай сезінді. Тірідей жетім болған баланы қайтармаққа сапарға аттанды. Бірақ шекара әскері оның жолында кесе көлденең тұрды. Жайықты кесіп өткен үшін Калмыков абақтысына қамалды. Халықтың басына түскен осынау зар заманды, абақты азабын шілтерлі терезе күйінде баян етті. Маң-маң басқан саратан, маңғыстап шығар өріске, бұрынғыдай қарыны, қоналмадық қонысқа, келе алмадық келіске. Жағалай қонып қонысқа, тағы жақын келдік орысқа. Ат басына соқтырып, ат енені сөктіріп, нәлет болсын жігіттер, біздің осы жүрген жүріске.
тағы да таңдап су ішкен, тарпаңдай тізесін бүгіп от жеген, тағы сынды мырза едік, тағы да келдік тар жерге. Махамбет Өтемісұлын біз көбінесе ақын, батыр, жырау ретінде кеңірек насихатталды, халық солай таныды. Ал дегенмен де Махамбет бабамыздың күйшілік өнерде керемет болған. Махамбеттің бірнеше күйлері бар. Ол өзінің мына батырлық рухтағы жаңа жалынды жырлары бар ғой, сонымен үндесіп келіп отырады. Бұл шілтерлі терезе деген өзі аты айтып тұрғандай, Махамбеттің түрмеде отырған кезіндегі шығарған күйі болып саналады. 1829 жылдары Исатаймен бірігіп, Күшіков деген сол заманда бір үлкен ықпалды адам болу керек, бай ма, старшын ба сондай. Соның өліміне кінәлі деп тауып, соған байланысты қудалауға ұшыраған. Сол кезде Махамбет түрмеде отырған. Осы сапарында, осы түрмеде отырған кезінде шығарған күйі болу керек. Мысалы, шілтерлі терезеде түрмеде отырып шығарса да, онда бір мұң, ондай бір жасу, ондай нәрсе жоқ. Ар жағында оның өмірге деген құлшыныс, күрескерлік сарын басым болып тұрады. Махамбеттердің шығу дәуірі 1840-1850 жылдар. Бұл нағыз отарлық дәуірдің әбден күшейген кезі. Оған дейін 1822 жылғы устав негізінде қазақта түгел отарлау саясаты патшалық самодержавие алдында міндет етіп қойылған жоқ. Ең алғаш басталған кезде жайықтың бергі жағына ғана шығу болды. 1822 жылға дейін сол міндет орындалды. Оған дейін Жайық өзені табиғи шекара болды орыс пен қазақтың арасындағы. Бірақ әбден күшейгеннен кейін 1820 жылдары Жайықтың бер жағына шығып, форпост бекіністер сол кезде салына бастады. Ондағы ой орыстың қазақ елін көпірете, қазақ даласын көпірете отырып, Үндістанмен сауда жасау болды. Ауғанстанға, Пәкістанға, жалпы сол елдерге қарай Гималайдың ар жағында жатқан елдерге қарсы бару, сауда қатынасын жолға қою болды. Ал енді одан кейін ол мәселені шешкеннен кейін күн көзеген күн тәртібіне қазақ даласын колонизациялау мәселе қылып қойды. Міне осы кезде 1840 жылдардан бастап 1831 жылы 40 жылдарда тікелей осы саясат қолға алынып, сол кезде дистанциялық бөліну қазақты ұруды бұрын жігі білінбей отырған қазақта енді ру бойынша жіктейіп бөліп бастады. Алғашқы наразылық сол кезде басталды. Себебі бұрын біте қайнасып отырған, шарбыдай шырмалып бірмен бірі, біте қайнасып отырған, бірмен бірі жаңа сұрағанда қарын бөле шығатын қазақтың арасындағы экономикалық тұрмыстық байланыстар бірте шектеу қойылды. Сол кезде ең алғашқы көңіл толмаушылық отаршылдану саясатының құйтырқышылығына қарсы сол кезде басталды. Әсіресе мына орыстың қысымы қатты тиген Батыс Қазақстан жеріндегі дәстүрлі әніміз, дәстүрлі күйіміз, дәстүрлі эпос қаһармандық жырларымызда алғаш рет бұрын болмаған, қазақтың дәстүрінде болмаған эволюциялық жаңарулар басталды. Осы тұрғыдан келген кезде қазақтың күйі қазақ даласының отарланудың қарсы кондициясына жеткен кездегі саясатқа қарсы шыққан ашық қарсылық сипатын алады. Махамбеттің көзін көріп, сөзін естіген, от пен оқтың ішінен күймен өткен тағы бір тұлға Құрманғазы еді. Жастайынан шерлі заманның үнін жүрегіне құйып өсті. Ел ішінде айтылатын бір аңыз бар. Бірде бала Құрманғазы ауыл іргесінен аттанып бара жатқан Исатай мен Махамбеттің жасағын көреді. Тұлпардың дүбірінен, сарбаздың айбатынан әсерленген бала қолын бұлғап, мені де қатарларыңа қоса кетіңдер деп жаны ұшыра жүгіріпті. Исатай, буының қатсын, сенің күресің алда, деп басынан сипап, ат басын бұрып, тебісіне жөнелген екен. Бірақ бұл сөз Құрманғазының жанын жаралады. Жастың көңілі жасындай жарқ етті. Сол сәттегі өкініші, жүрек толқыны күйге айналыпты. Сөйтіп бала Құрманғазы
алғашқы күйін кішкентайды сол жерде, сол сәтте тартыпты дейді. Исатай мен Махамбет әскеріне қосылмаса да, Құрманғазы жорығын домбыраның шегімен жүргізді. Оның әрбір күйі отарлық езгіге қарсы шыққан ішкі бұлқыныстың дауысы. Құрманғазының түрмедегі тағдыры тек темір тордың емес, темір жүректердің де шынжырын үзуге арналған күрес еді. Анам оны Орал қаласын Теке деп атаған ертеде. Текенің түрмесі дейтін түрме болған. Мына патшалықтың үкіміменен сол мезгілде кінәлі деген адамдарды отырғызған. Сол Құрманғазы Текенің жаңа түрмесінде жатқанда 3-ші рет барып отырғызған. Артынан анасы келгенде анасын көріп екеуі кездескенде көзден жас шығып кеткен екен дейді Құрманғазы. Бұл енді естіп жүрген әңгімелеріңіз. Сол мезгілде мен ұл таптым десем, кім тапқанмын деп жағына тартып жібереді анасы. Содан кейін түрмеде отырып, анасын арнап, жан-жаққа ой жіберіп, шығарған күй екен. Менің шешем маған қайрат берді-ау, менікі дұрыс емес екен деп. Мына күйдегі жаңағы әуелгі мұңдылықтар, бұнда енді ыза да бар. Сосын ана жаңағы Ременен Мифаға келгенде өткірлік, ананың сөзінен кейінгі жігерленейінші деп жігерленген. Мінекей осындай образдары беретін күй ғой. Қайран шешем күйі қапастағы халды суреттегендей басында жай басталады. Үстіңгі шекте толқи басталатын қысқа фраза ырғақ жағынан ауыр күрсіну кейпін суреттейді. Одан әрі осы қысқа тақырып дін кеңейіп сағыныш кейіпті үндер шығады. Музыкасында қайран шешем деп сөйлеп тұрғандай, адам тілімен айтқандай дыбыс естіледі. Осы бір жағдай аз уақыт қайталап, кідіріп тұрады да, кенет музыка басқа кейіпке көшеді. Музыка әсерленіп, қызынып, туған айдай жарқ етіп жадырай түседі. Күй ырғағында жоғарыда айтылған атшабыстың сарыны анық естіледі. Ауыртпалықта баласына жаза арқылы да болса, күш берген алып ананың бейнесі өткендей болады. Ахмет Жұбанов «Ғасырлар пернесі» кітабынан үзінді. Құрманғазының тар қапастағы азапты ойларынан қуғын сүргінде туындаған күйлері аз емес. Лаушкен, Кісен ашқан, түрмеден қашқан, Перовский, марш, бұқтым-бұқтым, Қызылғайың сияқты күйлері бар. Қызылғайың күйінің шығу тарихы туралы түрлі аңыз айтылады. Соның бір нұсқасы былай дейді. Құрманғазы абақтыдан қашып келе жатқанда, ен даладағы жалғыз өскен Қызылғайыңның бұтағын жамылып отырып, қуғыншылардан аман қалған екен. Кейін менің елім де, жерім де, бұтан да, ағашымда пана екен. Анадай қойнын ашып, жапырағын жауып паналатқан Қызылғайынға арнап едім деген екен. Жалпы қазақтың тарихындағы күйдің орны, күйдің мәнін біз тек қана өнер контекстінде қабылдаймыз, бірақ шын мәнісінде егерде Құрманғазы секілді күйшілердің өмір жолын зерделейтін болсақ, онда күй сонымен қатар ол қарсылықтың, күрестің де құралы болғандығын көре аламыз. Мысалы үшін Құрманғазы ол бірнеше рет түрмеге түскен адам, қуғындалған адам, және кеңестік тарихта ол бай манаптарменен күрескен және байларды сынаған үшін түрмеге қамалған күйші ретінде көрсетіледі. Бірақ бұл жерде бұл тарихты жазған, бұл кеңес кезіндегі қалыптасқан тарихи нарративтер, ал қазіргі жаңа жалпы сол отарлау контекстінде алатын болсақ, жалпы Бөкей ордасындағы сол кездегі Махамбет пен Исатайдың қозғалысын алып қарайтын болсақ, Құрманғазының әрекеті, Құрманғазының жалпы мынау сол кездегі ресейлік отарлау әкімшілігіменен қарсылықта болғандығын көре аламыз. Яғни ол жердегі күйдің біз енді сөз жоқ, ол күй деген күй болғандықтан біз оның
мысалы үшін Құрманғазы жаңағы не айтқысы келгендігін білмейміз, бірақ та оның жалпы тарихи контексті арқылы қарайтын болсақ, ол жерде мынау жан жақтан қуғындалып жатқан, қысым көріп жатқан жергілікті қазақтың бетке ұстар азаматтары қолындағы барлық мүмкіндікті пайдаланып, сол қарсылыққа қатысқан секілді. Яғни бұл жерде жаңағы Джеймс Скоттың әлсіздердің қаруы деген концепция бар. Ол жаңағы қуғын көріп жатқан халықтардың тікелей ашық қарсылыққа емес, жаңағыдай жасырын түрде қарсылық жасау жөнінде айтылады. Және де бұл мынау Азия елдерінде мысалында жасалынған зерттеу, және де қазақтың тарихында осы күйді де осы әлсіздердің қаруы ретінде мүмкін қарау керек шығар. Яғни күй бұл әйтеуір ашық жаңағы сізді бірден түрмеге қамап тастайтын, қуғындайтын билікке қарсы тұра алмаған кезде сіздің пайдаланатын, мүмкін өніңізді жеткізуге мүмкіндік беретін бір жолы. Яғни Құрманғазының күйлерін сонда біз егерде осындай призмадан қарайтын болсақ, басқа қырын ашатын сияқтымыз. Және де мынау күйдің қазақтың тарихындағы орнында мүмкін осы тұрғыдан қайта қарау керек шығар. Күйді орындау арқылы сіз жаңағы ол қарсылықтың да кеңінен тарауына үлес қосасыз. Яғни сіз бір адамның күйін тоқтату арқылы мүмкін сол үлкен қарсылықтың, болмаса сол үлкен қарсылыққа айналатын күшті тоқтатуға тырысу мүмкін Ресей отарлаушы әкімшілігінің. Сондықтан да осы тұрғыдан алған кезде сол күйді тарататын адамдар, күйді қолдап күй тартатын адамдар, ол да осы қарсылықтың бір бөлігі ретінде өзін сезінуге мүмкіндік алады. Мысалы үшін қазіргі күнмен параллель жасайтын болсақ, жаңағы әлеуметтік желілерде белгілі бір оқиғаға байланысты өзіңіздің аватарыңызды ауыстырасыз. Яғни сіз бір қозғалысқа үн қосасыз, бір символды пайдалану арқылы өзіңіздің жаңағы позицияңызды білдіресіз, азаматтық позицияңызды. Ал мүмкін күй дәл сол кезеңдегі осындай символикалық күрестің бір жолы болуы мүмкін. Яғни сонда жаңағы біз күйді тек қана өнер тұрғысынан емес, сонда мынау саяси күрестің символы, құралы ретінде бір қарауға бір жол ашылатын сияқты. Күйді түсіну үшін аңызын түсіну үшін сол кезеңнің геосаяси жағдайын білмек керек. Совет өкіметі қазақты күйінен ғана емес, тарихынан да айырмаққа тырысты. Соның салдарынан кей күйшінің күй атауы, күй туралы аңызы бұрмаланып, тіпті тарихтан өшіп кетті. Күй шығармашылығы көбіне тарихи оқиғаларға үн қату, ел жадында қалған сәттерді музыка тілімен жеткізу амалы ретінде көрінеді. Осындай оқиғалардың бірі 1867-1868 жылдардағы әкімшілік реформалар.
Бұл күйді мен 1980 жылы сонау Шалқар ауданының Жаңақоныс деген ауылынан Келбет Ақсақалдан жазып алған болатын едім. Міне мынау Келбет Ақсақал екі көзі көрмейді, шешектен екі көзі ағып кетіп, содан тек бүкіл өмір бойын осы домбыраға арнаған адам. Сол Келбет Ақсақалға 1980 жылы барғанымда әңгімесін жаздық. Ол кезде ол Новый Штат күйі туралы сонау орталыққа бай-манаптар, халық жиналып, болыс сайлаймыз деп барған кезінде енді сайлау болмайды, енді Новый Штат болады деп халықты тарқатып жіберді дейді. Сонда бұл мынау кедей тапқа сол кезде халыққа ауыр тиді. Осы жағдайға Қазанғап Новый Штат деген күйін арнап тартты деген болады. Неге Новый Штат? Енді штат дегенді білеміз біз, Соединенный Штат Америки. Соға ойға қалдым, бұл не деген штат? Сосын енді барып, енді Келбет Ақсақал кетті, көптеген ақсақалдар кетті. Елге барып аралап сұрасам, ешқайсысы білмейді. Сөйтіп жүрген кезінде 1925-30 жылдар аралығында Ақтөбеде мынау кеңестік органдарда жұмыс істеген Ғалым Ахметов деген ақсақалмен кездестім. Ғалым атамыз деп ойланып отырып маған әңгімесін айтты. Мен оқып берейін сонда айтқан әңгімесін. Штат деген ол кезде сайлау еді. Болыс ауылнай сайлау. Ауыл адамдары штат болып жатыр, штатқа бара жатырмыз дейтін. Ол кездегі болыс дегеніміз орыстың волостной управителі. Ал ауылнай біздің ауылда мести дейтін. Мұның мағынасын кейін архивте отырғанда білдім. Қазанғаптың штат деп айтатыны выборы на должность по штатному расписанию екен. Ал мести деп жүргені местный начальник екен. Яғни ауылнайды атаған. Ал Новый Штат деп жүргені қазақ даласына енгізген жаңа штатный расписание, яғни ереже ғой деген болады. Содан кейін барып түсіне бастадым бұл күйдің мән жайын. Яғни бұл 1891 жылы мынау қазақ даласына Отаршыл патша өкіметінің Ақмола, Семей, Жетісу, Орал және Торғай облыстарының басқару жөніндегі енгізілген жаңа ережесі болатын. Ал енді бұл ереже 1891 жылы енгізілсе, бұған дейін алғашқы бірінші ереже болатын. Бұл яғни екінші ереже деуге болатын. Бұл бірінші ереже 1867-1868 жылдар болған. Бұны екінші Александр патша қабылдаған реформадан басталған еді. Жер реформасына сәйкес барлық Қазақстанның жері патша үкіметінің меншігі деп жарияланады. Ал ол жерлер қазақтарға қоғамдық пайдалануға негізге ғана беріледі. Яғни қазақтар тұрған жерлері үшін ғасырлар бойы ата-бабаларынан тұрған жерлері үшін енді қазақ ауылдары салық төлеу керек болатын. Бұл енді сол кездегі мынау әсіресе мынау көшіп келіп отырған орыстарға бұл жол ашып берді. Оларға бұлар жағдай жасады. Яғни, егер сен бір үй салып, сол жерді мекендейтін болсаң, саған тегін құрал беретін, ағаш бәрін беретін, сондай заң шығарды. Ал қазақтарда, егер сен христианды қабылдайтын болсаң, саған жағдай жасайтындай болды. Осындай заң шығарып, қазақтың жағдай ауыр болды. Яғни, бұл отаршыл Ресей саясатына жол ашып береді. Арзанқол, шикізат көзін, бүкіл елді тонауға, жер байлығын тонауға. Яғни қазақтар өзінің ата-қонысы құнар жерін тастап, сонау бетіне сортаңы шығып атырған сортаң шөл жақтарға ауып кетуіне мәжбүр болады. Және де осы уақытта қарап отырсаңыздар, әр облыс уездерге бөлінеді. Уездер болыстыққа бөлінеді, болыстықтар ауылға бөлінеді. Яғни, бұл не деген сөз? Жіктеп, мынау қазақ ауылдарын бөлек-бөлек бағынышты қылып, яғни бір-бірінен ешқандай бір саяси қоғам құрылуына арасына жік тастап, яғни
қазақтарды бөліп басқарудың жаңа бір жүйесін пайдалану. Болыстықтарды, ауылнайды кім сайлайды? Әрине патша әскері. Мөрді кім береді? Патшалықтары. Яғни бүкіл сол жердегі мынау атқаруды сол кездегі әскери ведомстволардың қолына береді. Суретін көрсетейін, міне қараңыздар. Міне қазақ даласына, мынау Кунсткамерадағы суреттер ол қазақ даласына келіп, бүкіл мынау әскери офицерлердің, әскери адамдардың қазақ даласына үкім жүргізіп, өзінің саясатын жүргізу сол кездегі міне ең басты құралына айналады. Міне өстіп қазақ даласына міне тонауға, қазақ даласын емін еркін пайдалануға бұл заң жол ашып береді. Әрине, халық бұған аса шыдамайды, бірақ амал жоқ. Бүкіл әскерге заманауи қару-жараққа сүйенген патша әскерлері білгенін жасайды. Осы кезде Қазанғапта осы қолындағы бар қару домбырасы соны қолына алып новый штат деп күй шығарады. Жаңағы айтылып отырған новый штат сол 1891 жылғы қазақ даласына енгізілген новый штатный расписание, яғни қазақ даласының жаңадай бодандаудың жаңа саясатының ережесі ғой. Қарап отырсаңыздар. 1906 жылдары Қазанғапты мынау Орынбордың архивный ведомство комиссиясы шақыртып, бұның күйлерін тыңдайды. Бұл тек қана күй тартпаған, оның үстіне көптеген жырдастандар жатқа білген. Көшелек деген ақын екеуін шақырып, сонда жазып алады. Бұл туралы кезінде Оренбургский ведомость газетінде Карлсон деген мақала жазады. Сол мақаласында былай деп жазған екен. Мен оқып көрсетейін сіздерге. Понравилась и другая песня без слов дейді. Енді олар енді күй дегендің не екенін білмейді ғой. Песня без слов дейді. Понравилась и другая песня без слов, так называемая «Ақжелең», исполняет тем же Қазанғапом. И, наконец, мотив, имеющийся интерес современности, это воспоминание отчасти грустного тона о введении нового положения в управлении Киргизским краем, новый штат. Так называют киргизы этот исторический момент деп жазған. Яғни, міне Қазанғаптың сол новый штатының қаншалықты тарихиге байланысып жатырған, міне Карлсонда сол кездегі 1906 жылғы жазған мақаласында дәлелдеп отыр. Қазанғап оны неге орындап отыр? Қазанғап іштегі ыза кегін арнайы соларға орындап беріп отыр. Іштегі наразылығы ғой Қазанғаптың сол кездегі. Әйтпесе, оның репертуарында қаншама күйлер бар. Ақжелең күйлері де бар, басқа күйлері де бар. Бірақ соның ішінен арнайы осы новый штат күйін орындауының өзі де өзінің сол саясатқа іштей қарсылығын көрсетіп, осы күйді тартып отыр. Бір күйдің өзінде қазбалай бастасаңыз, не бір шыңырауға, не бір тарихтың қойнауына кете бересің. Өйткені ол кездегі күйшілер тек қана махаббат, жан ішіндегі сезімін емес, сол қоғамда болып жатырған небір уақиғаларды домбыраның қос жегіне салды. Қазанғап новый штат күйін бекерге шығарған жоқ. Бұл саяси философиялық мәні бар туынды. Кеңестік кезеңде бұл күй ресми орындарда орындалмады. Тіпті зар күй деп қабылданып жасырын тартылды. Өйткені билікке деген ішкі қарсылықтың символы болатын.
1916 жыл қазақ халқының тарихында аса маңызды бетбұрысты кезең болды. Сол жылдың 25 маусымдағы Ресей патшалығының реквизициялау туралы деп аталатын жарлығы тарихта Юн жарлығы деген атпен белгілі. Онда Қазақстан, Орталық Азия мен Сібірдегі бұратана халықтардан 19 бен 43 жас аралығындағы 400 мың адамды Майданның тыл жұмыстарына алу көзделді. Оның 240 мыңы Қазақтан алынатын болды. Қайда, не үшін баратын білмеген халық қарсы шықты. Патша әскері қарсылық танытқан халықты аяусыз қырды. Осы кезде енді қалыптасып келе жатқан ұлт қайраткерлері алаштықтарда үндеу жариялаған. Күйшілер де үнсіз қалмады. Қазанғап Тілепбергенұлы, Сейтек Оразалыұлы, Нұрхан Ахметбеков пен Дина Нұрпейісова сияқты күй өнерінің көрнекті өкілдері 16 жыл немесе соған ұқсас атаулармен күй шығарған. Сейтектің күйлерінде қайғы мұң сарыны басым. Кей тұстарында өксігін естілетіндей. Сейтек өзіне дейін іс салмаған Бапастың түркімен күйлерінде ғана қолданылған пердені пайдаланады. Кейін бұл Сейтек перне деп аталып кетті. Күй тек қарсылық тілі ғана емес, тарихи жат сақтап қалғанын. Алайда патшалық кейін кеңестік кезеңіндегі отарлау саясаты бұл үнді де өшірмекке тырысты.